бүгін назарбаев университетінің ұйымдастыруымен қазақстан республикасы мемлекеттік қызметістері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл агенттігі жамбыл облыстық департаменті мен мұхаммед хайдар дулати атындағы тараз мемлекеттік университеті жоғарғы оқу орындарында қоғамдық сананы жаңғырту тақырыбында телекөпір өтті қазақстан республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл агенттігі төрағасының орынбасарының қатысуымен өткен телекөпірде жоғарғы оқу орындарының білім беруде сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс шаралары туралы бірқатар жобалар айтылды оның ішінде жастарға болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласында айтылған тәрбие және білім жөнінде жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру мен парақорлыққа қарсы әдістері түсіндірілді телекөпір соңында қатысушылар айтылған тақырыптарға қатысты өз ойларымен мұндай і шаралардың маңыздылығы жөнінде пікірлерін білдірді бүгінгі шара яғни студенттерге өз пайдасын тигізіп жатыр сонымен қатар облыс төңірегінде осындай шаралар көп бола берсін